Армыстар эфирде Шарайна жаңалықтары студияда мен Айбота Жұмабекова. Семей қаласына ресми іссапармен Қазақстан Республикасындағы Жапонияның төтенше және өкілетті елшісі Джун Ямада мен шөп тамыры жобасының үйлестірушісі Акира Мацумото келді. Сапардың мақсаты мамандандырылған бала үйімен нашар көретіндерге арналған нөмірі 3-ші мектеп-интернатында бағдарлама жоба жұмысының жабылуына қатысу болып табылады. Толығырақ келесі сюжетте. Делегация сапарының бірінші объектісі бала үйі болды. Келген қонақтарға шөп тамыры жобасын арқасында алынған қондырғылар көрсетіліп, орталықтың жұмысына қажетті деген ең маңызды тармақтармен таныстырды. Как три машинки заработали, мы за раз можем все сразу белье постирать. Раньше приходилось нагрузка на одну машину тоже. Бұл орталық мүмкіндігі шектеулі балалармен жұмыс жасайды. Және олардың аурулармен күресуге көмектеседі. Логопед кабинетті. Арнайы тұзды камералар мен балалар ойнай алатын сыныбы бар. Бұл ойын сабағының басты артықшылығы балалар барлығымен бірге жүруге және дамуға үйретіледі. Бұл мекеменің директор Ербол Ибраевтың айтуынша, мүмкіндік балалар нәресте кезінен ерекше адамдарға қатысты толерант және этикалық болғандықтан биылдан бастап басқа балалармен бірге бір топта оқитын болады. Данная группа – это для детей-инвалидов. Здесь, так как у нас медицинское учреждение, мы занимаемся лечением и реабилитацией детей. В данное время сейчас 8 детей в этой группе. Кроме того, группа дневного пребывания есть для детей, оказавшихся семьи, которые оказались в тяжелой жизненной ситуации. Тоже утром приводят, вечером забирают. То есть это мамаши, которые раньше бросали своих детей, отказывались от детей. Чтобы они не бросали, это для профилактики сиротства. Открыли эти группы. Балалар үйімен танысқаннан кейін қонақтар орталық тәрбиеленушілері ұйымдастырған шағын концертті тамашалауға акция алдына шақырылды. Балалар өздерінің таланттарын көрсетуден тартынбай, және қонақтарды тамаша өнерлерімен таң қалдырды. Поглядите за окно, здесь я жив, я жадырту, на прогулке мы пойдем и букеты соберем. Желтые квашни, все такие важные. Осыдан кейін топ нашар көретіндерге арналған номер 3-ші мектеп-интернатқа барды. Олар қонақтарды өте жылы қабылдап, санитарлық-эпидемиологиялық талаптарды сақтап, ашық қосымшасындағы кодтарын сканерлеуді сұрады. Ямада сан мен оның серіктері де бұл қосымшаны қолданды. Келген соң оларға Брайл шрифтімен басып шығара алатын арнайы принтермен жабдықталған кеңсе мен ұлғайтқыштар және де ұлғайтқыш электрондық құрылғылардың әртүрлі түрлерін көрсетті. Естеріңізге сала кетейік, бұл кеңсе Брайл шрифтімен жазылған оқулықтарға толы кітапханамен біріктірілген. С помощью принтера Брайлевского. Вот мы сами выпустили книжки. Содан кейін Жапон елшісіне кешенін жүрегі арқылы көру деңгейін анықтауға, көзілдіріктің линзаларын түзетуге және тексеруге арналған соңғы құрылғылармен, сондай Рабкиннің электронды кестесімен, Тифсефтің үстелі орнатылған арнайы кабинетпен таныстырды. И когда заказывают очки в оптике, бывает, что идет смещение угла. Неправильно поставили стекло, и уже ребенок начинает испытывать дискомфорт. И вот именно этот аппарат может нам выдать погрешности. Оқу үрдісінен басқа номер 3-ші интернатта балаларды жан жақты дамытатын үйірмелер жұмыс істейді. Осындай үйірмелердің бірінде балалар қонаққа ұлттық ойын ойнауды үйретті. Ямада Сан мен Мацумото ханым жұмыс сапарын соңында көрген нәтижелерге риза болып, семейге бірнеше рет оралуға уәде берді. Хотел бы поздравить всех. Баршаңызды жетістіктеріңізбен құттықтағын келеді. Бұл біреге жеңіз. Бірақ ол әлі де дамудың үстінде. Бұл керемет мектептің дамуы үшін біз ынтымақтастықты жалғастырудың жолдарын іздестіретін боламыз. Бұл менің бірінші іссапарым. Мен мүмкіндігінше жиі келуге уәде беремін. Өйткені біздің тарихымыз бен дәстүріміз бар. Оны біздің арамызда ерекше достық байланыстырады. Олар қонақтарға Нұрғиса Тілендиевтің күйлерін ойнау арқылы өздерінің музыкалық шеберліктерін көрсетті. Айта кетейік, барлық жабдықтар Акира Мацумото ханым үйлестіретін шөп тамыры бағдарламасы бойынша сатып алынған. Күлімчәке Нұрлан Оразалин, Марат Сағымбаев, ТВ-кал телеарнасы. А
Азаматтарға арналған үкімет Шығыс Қазақстан облыстық филиалының өкілдері әскери билетті жоғалған жағдайда қалай тез қалпына келтіру керектігін хабарлады. Оны екі тәсілмен ЕГОВ порталы арқылы немесе халыққа қызмет көрсету орталығына жүгіну арқылы қалпына келтіруге болады. Әскери билетті ЕГОВ арқылы қалпына келтіру үшін порталда авторизациядан өтіп, запастағы офицерлерге, сержанттарға, сарбаздарға әскери билеттерін орнына уақытша куәліктер немесе олардан тел нұсқалар беру қызметін таңдау керек. ЭЦП немесе СМС пароль арқылы қол қою қажет болатын арнайы өтінімді толтырасыз. Егер сіз әскери билетті халыққа қызмет көрсету орталығы арқылы қалпына келтіруді шешсеңіз, онда сізге құжаттар тізбесін жинау қажет болады. Қандай құжаттар қажет екенін халыққа қызмет көрсету орталығы кеңесшілерінен немесе 1414 нөмірі бойынша білуге болады. Қызмет көрсету мерзімі 10 жұмыс күні. Халыққа қызмет көрсету орталығына жүгінген кезде өзіңізбен бірге талаптарға сай түсірілген 3-4 фотосуреті болуы керек. Сондай-ақ фотосурет өтініш берушінің жасына сәйкес келуі және қатаң түрде ашық фонда толық көлемде түсірілуі тиіс. Адамның бет жүзі жалпы фотоалаңның 70%-ын алуы тиіс. 2021 жылдың басынан бастап облыстың халыққа қызмет көрсету орталықтары арқылы 6000-ға жуық әскери билет қалпына келтіріліп, өз иелеріне табысталды. Өзгеде жаңалықтар. Ұлы Отан соғысының ардагері Таисия Шевченко 100 жасқа толды. Ғасыр жасаған қарияны Шығыс өңірлік қолбасшылығы арнайы әскери бөлімі және Шохан Уәлиханов атындағы Жасұлан лицейі құттықтады. Толығырақ келесі бейне материалда. Таисия Шевченко 1942 жылы 21 жасында Барнаул қалалық әскери комиссариатына әскерге шақыртылады. Отан алдындағы борышын 315-ші дивизия 51-ші әскери санитарлық қызметтің ефрейтор шенінде өтеп, сұрапыл соғысты басынан аяғына дейін өткерген. Майдангердің құрметіне ауласында концерт ұйымдастырылып, іс-шараны 100 жасаған әжеймен бірге сол маңдағы тұрғындарды тамашалады. Шевченко Таисия Ильичина 1921 жылы 28 қыркүйекте Алтай өлкесінің Барнаул қаласында дүниеге келген. Соғыс жылдары Шахтинка және Симферополь қалаларын азат етуге қатысқан. 1944 жылы демобилизацияланып, кейіннен 47 жылға дейін Барнаул қаласында пошташы болып жұмыс істеген. Сізге тек жақсылық, зор денсаулық және де сарқылмас күш тілейміз. Уважаемая Таисия Ильичина. Құрметті Таисия Ильичина, Шығыс өңірлік қолбасшылығының атынан сізді 100 жылдық мерейтойыңызбен шын жүректен құттықтаймыз. 100 жыл бұл үлкен мерейтой. Бұл бүкіл ғасыр, онда сіз тек куәгер ғана емес, көптеген тарихи оқиғалардың қатысушысы болдыңыз. Сіздің даңқты өмір жолыңыз отан игілігі үшін маңызды істерге толы. Сіз жас ұрпаққа лайық үлгі жансыз. Сізге үлкен тағзым. Соғыс ардагері Ұлы Отан соғысының 2-ші дәрежелі Қызыл Жұлдыз орденімен және де арнайы мерейтойлық медальдармен марапатталған. Таисия Шевченко 1947 жылы Семей қаласына қоныс аударып, зейнет жасына дейін елге өз үлесін қосты. Мына Ұлы Отан соғысына қатысқан Таисия Ильичина деген Шевченко анамызды 100 жасқа толғанымен құттықтап отырмыз. Біздің мына совет ардагерлер кеңесі де қазір қалған 100-ге толған 3 адам. Қалғандарының көбі 16 адам қалды. Соғысқа қатысқан қалғандарының бәрі 98-99 адамдар. Ал енді 2600 адам тружники тылы деді, соғыс кезінде 6 ай жұмыс істегендер. Ол 37 жылға шейінгі адамдар, туған жылға шейінгілер кіреді. Қалғаны мына еңбек ардагерлері. Сондықтан бүгін біз осындай әдетіміз өзіміздің жылда осындай юбилей болғанда мерекелерінде құттықтап келіп отырмыз. Құттықтау соңында ардагердің өзі келген қонақтарға рахметін айтып, жастарға ізгі тілек ниетін білдірді. Барлық жастар отан алдындағы борыштарын өтеулері қажет. Женіске жету бізге қиынға соқты. Сол женіс тұғырын түсірмендер. Барлықтарына денсаулық және де бақыт тілеймін. Мен 100 жасадым. Сендерге де менің жасыма жетуді тілеймін.
Ғасыр жасаған майдангер апамыз соғыс жылдарын көзіне жас алып еске алады. Қазіргі ұрпақ соғыссыз отбасының қамқорлығында өсіп келе жатқанын көру сіз бен біз үшін үлкен бақыт. Барлық Ұлы Отан соғысының ардагерлеріне шексіз ризашылығымызды білдіреміз. Есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл бөлімінің қызметкерлері Қуат қоғамдық бірлестігімен және жұқтырылған иммун тапшылық синдромы орталығының қызметкерлерімен бірлесіп, жастар арасында нашақорлықтың алдын алу мақсатында көлік колледжінің студенттері үшін синтетикалық есірткі және оларды қолданудың салдары тақырыбында профилактикалық дәріс өткізді. Дәріс барысында студенттерге синтетикалық есірткі қабылдаудың салдары туралы өмірлік мысалдар жазылған бейнематериал көрсетілді. Қазақстан Республикасының қылмыстық заңнамасына түзетулер енгізу туралы, яғни қылмыстық құқық бұзушылықтың жаңа элементтері туралы айтылды. Олар есірткі құралдарын, психотроптық заттарды немесе олардың аналогтарын насихаттау және заңсыз жарнамалау үшін қолданылатын жаза түрі. Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 299-1 бабында. 2021 жылдың осы кезеңінде Семей қалалық унитарлық кәсіпорнының есірткі қылмысына қарсы іс-қимыл бөлімінің қызметкерлері 32 және 72 есірткі қылмыстары тіркелді. Олардан есірткінің заңсыз айналымынан 200 килограммнан астам есірткі табылды. Бұл өткен жылдың аналитикалық кезеңінен 142 килограммнан арттық. Негізгі ұйымдастыру шараларының жоспарына сәйкес, қаланың мектептері мен колледждерінде үнемі профилактикалық жұмыстарын жүргіземіз. Синтетикалық препараттар және оларды қолданудың салдары тақырып аясында дәріс оқып, біз бейнеролик көрсетеміз. Және де дәріс соңында есірткіге жол жоқ деген жазуы бар қалпақшалар мен футболкаларды таратамыз. Жұқтырылған иммун тапшылық синдромы орталығы мен Семейдегі наркология бөлімінің қызметкерлері есірткінің кез келген түрін қолдану жасөспірімдердің денесі мен психикасына орны толмас зиян келтіретін жайлы айтты. Айта кетейік, дәріс соңында дәріс материалы бойынша студенттерден ауызша сұрау жүргізіліп, есірткіге жол жоқ деген жазуы бар қалпақшалар мен футболкалар таратылады. Гүлімчәке Марат Сағынбаев, ТВ-кал телеарнасы. Бүгінге келіп жеткен ақпараттар легі осындай, амандықта жүздескенше.